Келес ауданында аса қауіпті марокколық шегіртке 5 бірдей ауылдық округте тарап кеткен. Егістік пен жайылымдық жерлерден зиянкестердің ұшағы табылды. Осыған байланысты өңірде химиялық өңдеу жұмыстары күшейтілді. Мамандар арнайы ұшақ пен сұйықтық шашып зиянкестерге тосқауыл болмақ. Әуе кемесі күніне 12 рет жүздеген гектар жерге улы сұйықтық шашып жатыр. Одан бөлек зиянкестерді оқшаулауға 12 арнайы техника тартылды. Химиялық өңдеу Жамбыл мен Бозай ауылдық округтерінде аяқталса, әрі қарай Бірлік, Ошақты және Қошқарата елді мекендерінде жүргізіледі. Бұлай етпеске амал жоқ, себебі шегіртке егістікті тып-типыл ететін түрі бар. Үш препарат берілген бейлға 2024-ке. Қазір екінші препарат сүйіп жатырмыз. Жанды тағы да бір үшінші препаратымыз бар. Біз ендігі жоспарымыз осы 5-ші мамырға дейін осы келес ауданы бойынша дәрілеу жұмыстарын аяқтаймыз деген жоспарымыз бар қазір уақытта. Қай жерде қандай да ошибка болып жатса, оны түзетуге, дер кезінде түзетуге үшін біз кешке күнделікті штаб өткізіп жатырмыз. Мароккалық шегіртке топтасып алып, төңірегіндегі өсімдік атаулыны түгел жайпайды, сондықтан олар қанат жаймай тұрғанда қарсы күресті күшейту қажет дейді сала мамандары. Зиянкестердің толық жетілуі үшін санаулы күн қалғанда химиялық өңдеу мен зерттеу жұмыстары қатар қолға алынды. Әзірге 63 мың гектар жерден 400-ден аса ошақ анықталды. Дернәсілдердің 40% бір жаста, 60% екі жаста. Мамырдың бірінші 10 күндігінде олар қанат шығара бастайды. Біз оған дейін анықтау зерттеуді бітіріп, өңдеу жұмыстарында қатар ала келе, барша жұмыстарды аяқтауымыз қажет. Әйтпесе, жаңа қанат шыққан екен, ол ұшып, бағынбай кету мүмкін. Зиянкестен келетін залал ауыл шаруашылығының еңбеккерлеріне жақсы таныс. Былтыр Қошқарбек Жақыповтың 300 гектар жайылымдық жерін дәл осы шегіртке жайпап салған. Төрт түлік малға көрші аудандардан жем шөп тасып, әбден әбігерге түскен, биыл ауыл ақсақалдары да химиялық өңдеудің басы қасында жүр. Осы жердегі дарбыздың, пісіп тұрған дарбыздардың қалқын жеп кетті. Біздің мұны шөптеріміз, мал жейтін шөптің бәрін құрып кетті. Ол қалққа зиян. Енді құлақ қаласа, әзірге жабылып істеп жатыр ғой. Жергілікті халықтың өзі жәрдемін жақсы беріп жатыр. Штаб мүшелері өңірдегі жағдайды бағамдап, өңдеуге қолданылатын препараттың дозасын арттыруға шешім қабылдады. Осылайша жұмыс өнімділігі артып, уақыттан ұтылмауға мүмкіндік туады деп отыр. Алия Мұхтарқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.